сүйінші қазақ сүйінші асай компаниясының басшысы жаңы жапқан жаладан салтанат құсманқызы ақталды ол жаңы айтқандай 400 жүз астам долларды жымқырды деген жалған жаласы алматы қалалық сотта өз дәлелін таппаған болып шықты салтанат құсманқызына сот өзіне сеніп тапсырған мүліккі салғырттық таантты деген ғана айып таққан ол үшін салтанат Құсыман қызына бұрынғыдай сегіз жыл емес екі жыл берген бұдан бұрын түрмеде отырған әр күні екі күннен есеп телетін болғандықтан салтанат қызы екі жылдың 18 сегіз айын өтеп тастаған сөйтіп енді төрт айдан кейін салтанат қызы бір жола түрмеден босайды міне әділдік салтанат құрды деген осы қытай қатын жаңуи бүйрегі бүлк етпей қазақтың жап жас қызына төрт жүз мыңнан артық долларды ұрлады деп жалған жала жауып оны сегіз жыл соттатып түрмеге қаматты енді сол жалған жаласы үшін өз жазасын алатын күн алыс емес бүгінгі салтанаттың жалған жаладан ақталуы қазақ үшін жеңіс ал қытай компаниясы оның жетекшісі жаңү үшін үлкен жеңіліс бауыр қазақтың қаспатыры батыры бауыржан момышұлы айтқандай ақиқат түбі жеңеді бірақ кешігіп жүреді дегендей қазақ елінде ақиқат салтанат құрды деген осы ақиқаттың кешігіп жүретіндігінен сегіз тоғыз ай сот болды қоғамда үлкен аңыс болды ақыры шындық жарқ етіп өз мәресіне жетті